Мемлекет басшысы қазақстандықтарды ораза айт мерекесімен құттықтады. Қасым-Жомарт Тоқаев ел тұрғындарына ізгі ниетін жолдап, айттан айтқа жетуді тілеген. Бұл мерекенің жүрекке иман нұрын сеуіп, жұртты жақсылыққа жетелейтінін де айтқан. Ардақты ағайын, баршаңызды ораза айт мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Рухани тазару мен жаңаруға жол ашатын осы қасиетті мейрам күллі мұсылман қауымы үшін айрықша маңызды. Рамазан айына жалғасқан бұл жарқын мереке қастерлі дініміздегі мейірім мен шапағат, жанашырлық пен қамқорлық сияқты асыл құндылықтарды дәріптейді. Ораза айт әр адамның жүрегіне иман нұрын сеуіп, ізгілікке үндейді, жұртты жақсылыққа жетелеп, қоғамды игі істерге жұмылдырады. Сол арқылы халқымыздың береке бірлігін нығайтып, ырыс ынтымағын арттырады. Баршамыз айттан айтқа аман есен жете берейік.